ортаншы қызымын. Мен Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін сүйіп тыңдаймын. Мен және де жатқа айтқанды жақсы көремін. Ендеше, мен сіздерге бір өлеңін жатқа айтып берейін. «Үш бақытым», Мұқағали Мақатаев. Ең бірінші бақытым – халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым – тілім менің. Тас жүрекпен тілімді тілімдедім. Кей кезде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші, Отан деген. Құдай кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел тағы, от ал менен. Мен Ерланбек қызы Айсымбатпын. Мен осы үйдің кішкентай кенже қызымын. Мен Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін жақсы көремін. Бірінші өлеңді айтып берейін. Пай-пай өмір, пай-пай өмір, пай-пай өмір, өтесің ау бір күні. Сиясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай. Өмір деген көк аспанның күрі. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні.